Елімізге Нобель сыйлығының лауреаты ғалым Ари Уоршел келді. Биохимия саласының білгірі Қазақ ұлттық аграрлық университетінде болып, жас ғалымдармен жүздесті. Жеті ғылыми зерттеу институты, 31 зертханасы бар республика аумағына ауыл шаруашылығы мамандарын даярлайтын оқу орнының жетістігімен танысты. Аграрлық саланың келешегі үшін ізденіс үстіндегі магистранттар мен докторанттардың ғылым саласындағы түрлі сауалдарын тыңдады. Естеріңізге сала кетейік, Ари Уоршелге Нобель сыйлығы былтыр 9 қазанда химия жүйесіндегі күрделі модельдерді дамытуға еңбек үшін берілді. Мен сіздердің елдеріңізге келмес бұрын Қазақстан ғылыммен сырттай таныстым. Пайдаланып жүрген құрал жабдықтарыңызды да көрдім. Менің ойымша, ғылымда мол жетістікке қол жеткізу үшін жаңа жабдықтарды көбейту қажет.